Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданы, Көкжыра ауылы, Мұхтар Әуезов атындағы орта мектептің 8-ші сынып оқушысы Мұратжанова Марал. Фариза Оңғарсынова, өлең «Мен сені аялап өтем». Дара күндерімнің, нала түндерімнің серігі болғаның үшін, сенімі болғаның үшін мен сені аялаймын. Біреудің пасықтығынан, біреудің жас мұңынан жаным сыздаған кезде, жүрегім мұздаған кезде мен сені саялаймын. Біреудің күлкісін көріп, бақытының түр-түсін көріп, шаттанып қалған шағымда жеткендей арман сағымға, қуаныштан дірілдеп денем алдыңа күлімдеп келем. Ажалмен айқасқан сәтте қыршын жас көзілгенін көріп, өткінші сезімдерді көріп, кешегі доспын дегеннің минутта желінгенін көріп, кімнен өшімді аларымды білмей, кімдерге кінә тағарымды білмей, алдыңа лапылдап келем, жарылуға жақындап келем. Өмірдің өткелдерінен, қиындық көп көргеніммен, өртеніп от басқаныммен, өзіңмен қоштаспадым мен. Күлкімді, жайлы күнімді, азапты, қайғы мұңымды өзіммен бөліскенің үшін, қатеммен жеңістерім үшін, менің мынау қиындау тағдырым болып, о баста көріскенің үшін. Өлең «Мен сені аялап өтем».